сыңарбы балдар кутмандуу күнүңөр менен кайрадан көгүлтүр экран аркылуу силер менен жолугушуп жатканыма абдан кубанычтамын математика сабагына керектүү окуу куралдарыңарды даярдаган болсоңор ыңгайлуу түз отуруп сабакка көңүл бургула балдар биз дайыма сабагыбызды баштаардан мурда ой жүгүртүп машыгып жүрөбүз келгиле азырда, ой жүгіртіп көрөлү көлөмдүү фигуралар қайсылар. Қана – ойлонобуз Тура жоп, г варианты көлөмдүү фигуралар болуп куб пипет, пирамида шар есептеледі. кийинки суроого көңіл бұралы. Кубтың грандары қандай фигуралардан турат ойлонобуз Tura job, A varyantı. Antkeni, kuptun grandarı kvadratlardan turat. Diyin kuptun sıro, kırı otuz milimetre bolso, bir granının ayantı kanca. Oylun oğuz. Tura job, G varyantı. Antkeni, otuz milimetre menen otuz milimetreden den ötündüsü, 900 мм квадрат балдар бүгін сабақта, кубтун қырын, грандарын салыштырып жиынтық шығарып, толық бетінің аянтын табуға машығасыңар. кубдун аянтын қан тип тапқаныңарды түшіндіріп бер аласыңар балдар бізге тапшырма берілді. фигураны ата ар бир кырын жана гранын тамгалар менен жазып чык а б сд гранынын жактарын чене кубдун толук бетинин аянтын эсепте дейт балдар бұл қайсы фигура ооба бұл куб биз фигураны атадық. куб көлөмдүү фигура анткени тегиздикке ал бир граны менен жайгашат калган грандары тегиздикте жатпайт алар мейкиндикте болушат бизге ар бир кырын жана гранын тамгалар менен жазып чык дейт тамгалар менен белгилерде мурун бизге көрүнбөгөн кырларын да сызып алышыбыз керек бизге көрүнбөгөн кырларын биз үзүк sızıqtar menen belgilebiz. Birinci biz kırları dep yazıp alıp anan kırların belgileyeli. A B B S S D A D B E E F F S F K D K а N N K э -e N кубтун 12 қыры кыры бар экенин билебиз биз баардык кырын тамгалар менен белгиледик эми e кубтун грандарын тамгалар менен белгилешибиз керек кубтун беті грань деп аталаарын алар бірдей 6 квадраттан грандары деп жазып алалы эми грандарын тамгалар менен белгилейбиз а б с д б э ф с с ф к д а б э н э ф к н а н к д Біз кубтың алты гранын тамғалар менен белгіледік. Емі балдар, біз берілген кубтың толық бетінің аянтын таушыз керек. Ал үчін біз кубтың қырының ұзындығын ченей Қырының ұзындығы 2 сантиметр 5 миллиметр екен. А барабар 2 сантиметр 5 миллиметр дейбіз. 2 см 5 мм де 5 мм ге майдалап алабыз. 25 мм болот. S баравар белгисиз дейбиз. Кубтун толук бетинин аянтын табаардан мурун биз 1 гранынын аянтын таап алышыбыз керек. S1 баравар белгисиз дейбиз. 1 гранынын аянтын табыш үчүн Қадымке квадраттың аянтын тапқанда еле 2 жағын көбөйтөз. Башқа чайтыққанда S1 барабар А көбөйтілген А. Емі формулаға қойып әсептейбесін. S1 барабар 25 мм көбөйті 25 мм. 25 менен 25-тен көбөйтіндісі 625 625 мм квадрат болот. Биз кубтун 1 гранынын аянтын таптык. Эми кубтун толук бетинин аянтын тапсак болот. Кубтун толук бетинин аянты 6 грандын аянтына барабар. Аны формула менен төмөндөгүчө жазабыз. S S1 бар, көбөйтүү 6. S барабар 625 жүз жыйырма беш 6. квадрат menen алты алты жүз жыйырма менен алтынын көбөйтүндүсү үч миллиметр квадрат болот балдар кубтун толық бетінің аянты миллиметр барабар Өз ара байланыштарды еске салауыз. 1 сантиметр квадрат баравар 100 миллиметр квадратқа. Демек, 3750 миллиметр квадратты ирлетсек болот екен. 3750 миллиметр квадрат баравар 37 сантиметр квадрат 50 миллиметр квадратқа. Джоу бұн жазауыз. Джову S барабар отуз жети сантиметр квадрат 50 миллиметр квадрат Біз бұл тапшырмада кубтун қырларын, грандарын тамғалар менен белгіледік, кубтун қырының ұзындығын, сызғыч менен ченедік, бір гранынын толық бетінің аянтын формулалардың жардамы менен таптық, кубтун қыры, аралаш аттуу сандар менен берилгендиктен башында чембирдиктерди майдаладык акырында кайра ийрилеттик балдар бизге тапшырма берилди кубтун кыры 8 сантиметр анын 1 гранынын аянты канча дейт маселе эмне жөнүндө экен маселе куб жөнүндө экен кубтун kırının ұзындығы канча экен kuptun kırı 8 сантиметр Бұл белгилүү а эмне belgisiz kuptun bir granının аянты белгісіз. Біз белгилүү belgisizde анықтадық, эми қысқача шартты түзөлү а барабар 8 сантиметр с 1 барабар белгисиз кубдун грандары бирдей 6 квадраттан тураарын билебиз кубтун бир гранынын аянтын кадимки квадраттың квадраттын аянтын тапкандай эле табабыз с 1 барабар а көбөйтүү а эми формулага коюп чыгарабыз с бир бар, 8 сегиз сантиметр 8 8 сантиметр 8 менен 8 көбөйтүндүсү алтымыш 64. 64 сантиметр квадрат болот акырында жообун жазабыз жообу S1 барабар 64 сантиметр квадрат балдар биз кубдун кыры белгилүү болгон учурда анын бир гранынын аянтын табууда квадраттын аянтын табуунун формуласын колдондук кийинки тапшырмаға көңүл буралы кубтун кыры 4 сантиметр болсо анын толук бетинин аянтын аныкта дейт кубтун кырынын узундугу канча экен кубтун кырынын узундугу 4 сантиметр экен а барабар 4 сантиметр деп жазабыз бул белгилүү кубтун толук бетин аныкта дейт бул белгисиз С барабар белгисиз деп жазабыз Біз дароо эле толық бетінің бетинин аянтын таба албайбыз кубдун толық бетінің аянтын тавудан мурун кубдун бір ғранының аянтын табуу керек Бұлдағы белгісіз. белгисиз эс бир барабар белгісіз деп жазабыз 1 бирди табыш үчүн біз квадраттың аянтын тавуының формуласын колдонобуз эс 1 барабар а көбөйтүү а Эми берілген сандарды формулаға қойауыз. S1 бара 4 см көбейту 4 см. 4 менен 4, 4 тің көбейтін 16, 16 см квадрат болады. Біз кубтың 1 гранының аянтын тауы алдық, емі кубтың толық бетінің аянтын тауы алауыз. Кубтың толық бетінің аянтын тауыш үшін, 1 гранының аянтын 6-ға көбейтөз. S бара бар, S1 көбейтү 6. Чығарауыз. S бара бар, 16 сантиметр квадрат көбейтү 6. 16 менен 6-ның көбейтіндісі 96. 96 сантиметр квадрат болот. Жоуын жазауыз. Жоуы S бар, 96 сантиметр квадрат. Балдар, Бұл маселеде біз қыры белгілі болып, грандары толық бетінің аянты белгісіз болған ұчырды қарап көрдік. балдар еңкі маселеге көңүл бұралы. кубтун бір гранынын аянты 49 см квадрат кубтун толық бетінің аянты қанча болады. Қырының ұзындығы қанча деп ойлайсың. балдар Бұл мәселеде емне белгілі, емне белгісіз екен. Оба құптың бір ғыранын аянты 49 см квадрат, бұл белгілі. Құптың толық бетінің аянты жана қырының ұзындығы белгісіз екен. С1 бара 49 см квадрат, С белгісіз, А белгісіз деп жазауыз. Формулаға Қараймыз. S1 баралар A көбейту A. Бұл жерде S1 белгілі. 49 см квадрат баралар A көбейтілген A. Жақшылап ойланауыз. 49 саны қайсы 2 бірдей сандың көбейтіндісі. Оба 49 7 менен 7-нің көбейтіндісі. 49 см квадрат баралар 7 сантиметр көвейті 7 сантиметрге. Демек, күптің қырының ұзындуғы 7 сантиметрге барабар екен. Емі, күптің толық бетінің аянтын талауыз. С барабар С1 көвейті 6. Емі, 49 сантиметр квадратты формулаға қойып, чығарауыз. С бар, 49 сантиметр квадрат көвейті 6. 49 менен алтының көбейтіндісі 294. 294 сантиметр квадрат болады. Жоғын жазауыз. Жоғы А бар 7 сантиметр, С бара бар 294 сантиметр квадрат. Балдар, біз бұл маселеде күптің ғыраны белгілі, күптің қырыменен толық беті белгісіз болған ұчылды қарадық. Бірінші кубтун қырын, экинчи кубтун толық бетін таптық. мындай маселелерде биринчи учурда кубтун толық бетін таап андан кейін кубтун қырын тапсақ теле болот Қысқача шартты жазып алабыз биринчи кубтун толық бетін табабыз кубтун толық бетинин аянтын табуунун формуласын қойып есептейбіз. эс 49 кырк квадрат гөйті 6 Баралар 294 см квадрат. Екінші берілген күптін қырын табауы. Күптін қырын, күптін ғранының табуының формуласының жардамы менен еле табауы. 49 см квадрат бара бар. А гөйті А. 49 см квадрат жеті менен жетінің гөйтіндісі. Жоғын жазауыз. Жоғу S барабар эки жүз сантиметр квадрат а барабар -бара жети сантиметр өрбі балдар Егер кубтун граны белгілі болса, кубтун қырыменен менен толық аянтын арғанда кандай ұңғайына жараш жараша таба берсек болот екен. сабагыбызды тұқтайлы. Бүгін сабақта кубтун қырын грандарын салыштырып жыйынтык шығарып, толық бетінің аянтын табуға машықтық. Кубтың қырын, ғыранының толық бетінің аянтын табуда формулаларды ұңғайына жараша колдондук балдар уақыт ұчқан куш демекші, бізге бөлінген уақыт та билинбей соңына келіп жетті. эмки сабақта экран аркылуу жолугушканча сақ саламатта болғыла.